Қарағанды қаласының әкімі Күнгей шағын ауданының тұрғындарымен кездесті. Азаматтарды толғандыратын өзекті және проблемалық мәселелер қаралды. Кездесуге қалалық басқармалардың басшылары мен коммуналдық кәсіпорындардың өкілдері де қатысты. Отдела строительства, который курит эти вопросы здесь, вы и останетесь, и прямо там на месте. А потом я вот... 18-ші қарашада Қарағанды қаласының әкімі Ермағанбет Бөлекбаев қонақ үй кешенінің конференциясында Күнгей шағын ауданының тұрғындарымен кездесті. Күнгейліктер көптен қордаланып қалған мәселелерін ортаға салды. Қазіргі уақытта ауданда электр тіректерін орнату жұмыстары жүргізілуде, бірақ тұрғындар кейбір учаскелер осы жоспардан тыс қалды деп алаңдайды. Где-то порядка 60 участков остались. Бұрынғы уақыттан шамамен 60 учаске жобадан тыс қалды. Бұған әр түрлі себептер болды. Қазіргі уақытта біз жобаны тоқтатпаймыз, және де 1621 тірек орнатылды. Келесі жылы біз электр қуатымен жабдықтау проблемасын толығымен жабамыз. Электр қуатын барлық тұтынушыға жеткізуді көздейміз. Күнгейдің төменгі бөлігінің тұрғындарының сұрақтарының барлығын ескереміз. Тұрғындар әкімге қойған сұрақтардың арасында асфальт төсеу, газбен қамту және кейбір автобустардың бағытын өзгерту туралы сұрақтар жолдады. Әкімнің айтуынша, бірінші кезектегі міндет электр, су, кәріз желілерін жабу. Содан кейін ғана жол мәселесі шешілетін болады. Бірақ жүру мүмкін емес, кейбір жерлерде олар қиыршық тас төгуге уәде берді. Сода мына жер мына 750 метр дейді. Мына жер сосын жаңағы қайту жолы, мына жер 1,5 километр деп отырған екі асфальт. Жиналыстан кейін Ермағанбет Қабдоллаұлы тұрғындармен бірге барлық аялдамаларды аралап, қалалық автобустардың қозғалыс аралығын ұлғайту мәселесін шешуге барды. Әкім келесі жылы шағын ауданда мектеп салу басты жобалардың бірі екенін атап өтті. Сондай-ақ, қоқыс шығару қызметі және осы аудандағы учаскелік инспекторлардың жұмысы бойынша бірқатар мәселелер көтерілді. Қызмет көрсету бойынша біз міндетті түрде келісім жасаймыз. Өкінішке орай, мұндай үлкен ауданда барлығы 233 келісім бар. Біз тек 4 компанияның жұмыс істейтінін білдік. Соның ішінде жеке меншік компаниялар да бар. Біз тек бір үйге қызмет етпейміз, сондай-ақ жақын үйлерді де алуға тырысамыз. Барлық келіп түскен сұрақтар мен өтініштер тиісті қалалық басқармалардың бақылауына алынды. Ермағанбет Бөлекбаев тұрғындар айтқан мәселелердің бірі де назардан тыс қалмайтынын атап өтті. Арман Қазбекұлы, Айша Үсенбекова, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-ші арна.